Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Қазақтардың көшпелі өркениеті пәні бойынша келетін болсақ, дәріс сабағымыздың тақырыбы Сақ Үйсін дәуірінің мәдениеті. Ал енді жоспарға келетін болсақ, жоспарда біз үш бөлімнен қарастырамыз. Ол бірінші бөлім Сақ мәдениеті, екінші бөлім Үйсін мәдениеті, үшінші Сақ және Үйсін мәдениетінің ерекшеліктері. Дәрісті мақсатына келетін болсақ, бірінші біз қарастыратымыз білімділік. Білімділік дегеніміз ол курстың пәні, міндеттері мен маңызына, курстың хронологиясы мен ерекшеліктеріне мағлұмат беру арқылы білім біліктілікті қалыптастыру. Мәдениет атты ұлы күштің бағзы замандарынан ақ бастау алған көрсету. Екінші, дамытушылық. Жас мамандардың табиғи қасиеттерін барынша дамытатын өркениеттілік, құндылықтарға негізделген ілім жүйесін бойларына сіңіре отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, білім алуға құштарлығын дамыту. Ал үшінші кезең ол бізде тәрбиелік. Тәрбиелік дегеніміз ол студенттерді ата-баба мәдениетімен таныстырып, тарихи жәдігерлерді құрметтеуге, өз жерінің тарихын сүюге тәрбиелеу. Курстың пәні, міндеттері мен маңызы, курстың хронологиясы мен ерекшеліктеріне тоқталатын болсақ, жалпы курстың негізгі мақсаты ол тарих ғылымының қазіргі даму деңгейіне сәйкес, дәстүрлі қазақ қоғамының рухани мәдениетіне, жататын көшпелі қазақ өмірінің құндылықтары, номадтардың халықтық философиясы, қазақтардың ауыз әдебиеті, халықтық білімдер, салт-дәстүрі мен әдет-ғұрыптар, туысқандық қатынастар, қасиетті жеті ата айналайын ұғымдары туралы толық мәлімет ала алады. Қазақтардың көшпелі өркениет пәнін оқыта отырып, студенттерді адамзат мәдениетінің дүниетанымын тарихымен таныстыру. Курстың пәні мен міндеттерінің маңызы курстың хронологиясы мен ерекшеліктеріне тоқталатын болса, жалпы рухани мәдениетінің жетістіктерін оқыту, қазіргі қоғамдағы мәдениеттің тарихымен таныстырып, түп негізгі салт-дәстүрімізді, мәдениетімізді сол қалпында сақтап қалуға шақыру, осы ойдың жүзеге асырылуына жағдай туғызу мақсатында оқыту көзделуде. Жалпы курстың пәні мен міндеттері мен маңызы курстың хронологиясы мен ерекшеліктеріне келетін болса, мәдениет бұл өте күрделі көп деңгейлі жүйе. Әрбір мәдениет этносқа, халыққа қатысты болады, ұлттық болып табылады. Мәдениет ұғымы дегеніміз алғашында жоғары деңгей деген мағынаға ие болған. Бірте келе, 19-шы ғасырдың екінші жартысынан кейін мәдениет ұғымы біртіндеп ғылыми категория мәртебесіне ие бола бастады. Сөйтіп, ағартушылық кезеңдегі мәдениеттің қоғам дамудағы жоғары деңгейі деген мағынасы өз қондылығын жою бастады. Мәдениет біртіндеп өркениет, қоғамды экономикалық формация, жаһанды аймақтандыру категорияларымен тоғыса бастады. Маналдарыңызда мен сіздерге айттым, үш бөлімнен қарастырады, соның бірінші бөлімі Сақ мәдениеті. Сақ мәдениеті ол ерте дәуірінде Қазақстан мен оған жапсарлас өлкелерді мекендеген тайпалар қалдырған археологиялық ескерткіштер жиынтығы. Бұл тайпалардың тарихы бізге Сақ атауы негізінде көне парсы және грек жазба деректерінен жеткен. Археологиялық зерттеулер қазақстандық Сақ мәдениеті жөнінде біздің заманымызда бұрынғы 7-3 ғасырларда неғұрлым толығырақ деректер береді. 1930-шы жылдардың соңында басталған зерттеу жұмыстары іс жүзінде 1946 жылдан кейін ғана кеңінен өрістеді.
Жетсу, төменгі Сырдария, орталық, солтүстік, шығыс Қазақстанда сақ мәдениеті ескерткіштері ашылды. Көптеген қорымдар, ғұрыптық орындар, тағы да басқа жәдігерлер қазылып зерттелді. Сендердің алдарыңызда міне карта тізбегі тұр, иә? Сақ дәуірі, темір дәуірі біздің эрамызға дейінгі бірінші мыңжылдықты қамтыған екен. Жалпы сақтар үшке бөлінеді, де? Парадария, Тиграхауда, Хамаварда сақтары. Алдарыңызда міне суретте қазақтарда елін қорғауға аттанған, жауынгерлер сұқ саусағын құрбандыққа шалынған, боз биенің қанына батырып, оны жылап тұрып, ант берген бұл ғұрып, жылқының қасиетті санағынан кейін туған ырым дейді Самашевтың пікірі бойынша. Жылқы көшпенділерде киелі жануар болып саналған, сондықтан сақтар жылқының суретін қолөнер бұйымдарына бейнеленген. Мінекей, сендердің алдарында мына суретті қарап отырсаңдар, ежелгі сақтардың киімдері қандай болған екенін сендер не істейсіңдер қарауға болады. Археологиялық материалдар негізінде қалпына келтірген ол суретші бастың пікірі бойынша. Алматы облысы Есік қаласының солтүстігіндегі Есік өзенінің сол жақ жағалауындағы темір дәуірінен сақталған, сақ обасынан табылған алтын киімді сақ жауынгерлерінің мүрдесі 1969 пен 1970 жылдары археологтар Ақыш пен Нұрмұхамбетов тапты екен. Екінші бөлімге қарастырылатын болсақ, үйсін мәдениеті, ол үйсін ескерткіштерін зерттеу барысында бұл мәдениет үш кезеңнен өткені анықталады. Бірінші кезең – алғашқы кезең. Ол біздің заманымыздан бұрынғы 3-1 ғасырларда, екінші кезең – орта кезең, біздің заманымыздан 1-2 ғасырлар, соңғы кезең – біздің заманымыздан 3-5 ғасырлар. Бұл кезеңдердегі беттердің қазылуында, жобалануында, қару-жарақ сәндік бұйымдар мен тұрмыстық заттардың түрінде жасалуында ерекшеліктері бар. Мал, егін шаруашылығымен қатар қолөнер, үй кәсіпшіліктері өркендеді. Әсіресе қыштан ыдыс-аяқ, құмыра жасау ісі өріс алды. Өңдеу кәсібі дамыды. Темір мен қоладан еңбек құралдары, қару-жарақ, сәндік бұйымдар, алтын мен күмістен алқа, сырға, түрлі әшекейлі заттар жасалды. Тоқыма кәсібі, тері илеу, тас қашау, сүйек өңдеу өнері дамыды. Археологиялық қазбалардан табылған заттық дәлелдемелерге қарағанда, ежелгі заманда жоңғар ойпаты мен Жетісу жерін мекендеген үйсіндер жартылай көшпелі, жартылай отырықшы ел болған екен. Олардың көшпелі мал шаруашылығында жылқы мен қой, әсіресе құйрықты қой өсірген. Сонымен бірге сиыр, түйе, таулы жерлерде қодас өсірген. Жер астынан табылған заттардың дәлелдеуіне қарағанда, үйсіннің қолөнер кәсібі жан жақты өркендеген. Әсіресе қыштан күйдірген он алуан ыдыс-аяқ, құмыра жасау ісі дамыған. Қоладан темірден қару-жарақ өндіріс, құрал саймандары, таға, қазан жасалған. Алтын мен күмістен алуан түрлі сәндік бұйымдар жасалған. Осыған жататын жүзік, білезік, сырға, алқа, тереуіш, әшекейді ою өрнегімен сәнделіп істелген. Тері илеу, тоқмашылық, ағаш өңдеуі, тас қашау кәсібі өрістеген екен. Міне, сіздердің алдарыңызда мынандай әшеке бұйымдар бар. Сол әшеке бұйымдерде үйсін әшекелері 1 мен 5 суретінде бейнеленген
қола шекелері, 6-шы суретте күміс түймелер, 7-шы суретте бенелеген күміс сырғалар, 8-11-де әйнек секілді нәрседен жасалған мұншақтар, 9-12-17-ні қарайтын болса қола сырғалар, 10-13-14-21 қола тереуіштер, 15-16-да темір тереуіштер, 18-де тау хрусталінен жасалған мұншақтар бенеленген, 19-да алқа, 20-да алтын сырға, 22-30-32-33-34 қола салпыншақтар, 23-де алқа, 24-де тас түйме, 25-де алтын сырға, 26-да алтын сақина көрсетілген, 27-ші суретті қарайтын болса қола айна, 28-ші суретте алқа, 29-ші суретте күміс сақина, және де 31-ші суретте сүйек қапсырма көрсетілген. Кей жағдайларда топырақ оба тұрғызылмай, тас қоршаудың өзі ғана кездеседі. Жерлеу камерасының басты түрі беті ағашпен жабылатын шұңқыр қабірлер. Мүрде басымен күн батысқа қаратыла, созылыңқы күйде арқасымен жатқызылады. Қабір ішінде заттардан қыш ыдыстар, әдетте бір қабірде бір-екі ыдыс табылады. Бірен саран қола, темір бұйымдар, пышақ тереуіш, тағы да басқа сырға, білезік сияқты түрлі әшекелер, айналар, кете қайрақ, дәнікіш, тәрізді тас құралдар кездеседі. Көп жағдайда қабірге мүрдемен бірге қойылатын арнайы ет тағамы болады. Бұл ең алдымен қойдың құйрық, ұша сияқты, артқы жағы, садақ жебелері, қанжарлар сияқты, қару жарақ тым аз кездеседі. Бұл жалпы үйсін обаларына айырықша тән құбылыс. Енді осы дәрісті қорытындылай келгенде, қорыт айтқанда, сақтардың мал шаруашылығында жылқы мен қой өсіру ісі дамыды. Ірі қара сиыр аз өсірілді. Өткені олар жылқы мен қойға қарағанда тебінтеп жайылуға қабілетті болмады. Батыс және оңтүстік Қазақстанның далалы және шөлейт аймақтарын мекендеген сақтарда түйе өсіру кейін тарады. Түйе мінуге және жүк артуға пайдаланған. Сақтар отырықшы мал шаруашылығымен қатар өзен және сулы аймақтарда суармалы егіншілікпен айналысқан. Үйсіндер жылқы, қой және ірі қараны өсірген. Үйсіндер көшпелі мал шаруашылығынан отырықшы егіншілікпен ұштастырған. Қытайда Қытаймен көлемде сауда байланыстары болған. Жылқылары мен мал өнімдеріне айырбасқа жібек, көркемдік бұйымдарын, күріш алатын болған. Үйсін және сақ шаруашылығында қолөнер кәсібі жақсы дамыды. Сәндік заттар, білезіктер, сырғалар мен сақиналар жасалды. Мінекі, осы дәрісті біздер аяқтай келе, сіздерге бекіту сұрақтарын беремін. Бекіту сұрақтарына ең бірінші сұрақ менде қойылатын сұрақ. Қазақ атауының шығуын сақ тайпасымен байланыстыратын көз қарасқа өзіндік пікіріңіз айта кетесіңдер. Екінші, отырықшылықпен айналысқан сақтардың жайылымдылық алқаптары қайда орналасты? Соны сендер не істейсіңдер? Анықтап жазып келесіңдер. Келесі, сақтардың шаруашылық мәдени тұрмысы туралы не айта аласыздар? Төртінші, сақтардың көшпелі мал шаруашылығымен айналысқан аумағы қандай? Сақ және үйсу мәдениетінің айырмашылығы мен ұқсастығы неде? Келесі сұрақ, грек, парсы, қытай еңбектеріндегі сақ үйсу тайпасын не істейсіңдер? Сипаттап бересіңдер. Мінекі балдар, жаңа бүкіл дәрісті біздер дәрісті аяқтай келе әдебиеттер тізіміне келетін болсақ, осы әдебиеттерде
сендер мағлұмат аласыңдар, е? Содан кейін келесі лекцияда мен сендерден өткен лекцияда не айтылды, соның бәрін сендерден сұрап өтем. Жақсы балдар, сау болыңыздар, тыңдағаныңызға рахмет.